ағымдағы жылдың 1-ші желтоқсанында жағдай бойынша нұрлы жол бағдарламасының іс-шараларына бөлінген қаражат 477 миллиард теңгеге игерілді. Ол есепті кезеңнің төлемдері бойынша жоспардың 98,2%-ын және жылдық жоспарын 86,6%-ын құрайды. Жергілікті бюджеттерге 163 миллиард теңге нысаналы трансферттері мен кредиттері бөлінді. Оның 159 миллиард теңгесі, яғни бөлінген қаражаттың 97,1%-ы игерілді. Жергілікті атқарушы органдардың ақпараты бойынша орындау сомасы 4,8 миллиард теңгені, оның ішінде 0,2 миллиард теңге бюджет қаражатын үнемдеу.